Ақмола облысындағы су қоймалардың жағдай қазір бір қалыпты. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшылығы көшпелі брифинг барысында мәлімдеді. Журналистер құтқарушылармен бірге Көкшетау қаласының іргесіндегі шағалалы су қоймасына барып, су жіберу процесін көзбен көрді. Мамандардың айтуынша, аталған су айдынының сыйымдылығы 28 миллион текше метр. Ал қазір мұнда 21 миллион 400 мың текше метр ағын су келіп қойылған. Әзірге ешқандай елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ. Айта кету керек, Ақмола облысында 3-1 ірі су қоймасы бар. Астана су қоймасының сыйымдылығы 410 миллион текше метр. Қазір онда 390 миллион текше метр су бар. Одан да секундына 344 текше метр суды сыртқа қазып жатырмыз. Сілеті су қоймасы да қазір 90%-ке толды. Бірақ онда да су жібере жұмыстары жүргізілді.